Негиз бар ғой, мен өзімнің әндерімді орындай алмаймын. Өткен енді мен айтып өттім ғой, өткенде өзім айтып өткен болатынмын. Бұл композитор деген өлеңнің анасы ғой. Ақын деген әкесі. Сол себепті өзім жасаған ән болғаннан кейін өзім орындай алмаймын, бірақ мен сырттан көргенді жақсы көремін де, өзім әнімді бір белгілі бір әншіге жазғанды жақсы көремін. А қазір білмеймін, жазамайсың. Жазып бір ұсынайын десең, ана ойлап қалатын сияқты, о, Еспанов әнін өткізе алмай жүр. Иә, Еспанов әндегі үйтті, бүйтті деген әңгімелер шығып кетпесін деп, менше ондайға қазір қиналмайтын болдым. Сол себепті өзімнің жазып қойған әндерімді бірінші өзім жазамын да, дұрыстап, былай болады деп нақышына келтіремін, содан соң алып барып беремін. Көптеген әншілер өздерінің ойымен былай мелизматика жасап әнді айта алмайды. Оған сен айтып беруің керек. Өйткені олар плагиат айтып үйренген де. А, яғни сіз ән жазасыз, осылай орындалады деп көрсетесіз. Yeah, содан кейін олар алып дәл солай орындайды да. А былай қазір енді өздігінен мелизматика жасап қиналғысы келмейді қазір әншілер. Білмеймін енді өзім ойлаймын жасай алмайды тау деп. Сіз жастарды айтып тұрсыз ба? Иә, жастарды. Олар өйткені ұрлап үйреніп қалған ғой. Әнді алады, дайын әнді алады да, қойып қояды да, соған сөз жаздырып дәл солай айтып жаза алады да олар. Ол негізі дұрыс емес. Мен осы жақында бір әншіге ән берейін дедім. Сіздер танитын әншіге. Сосын айттым мен міне деп демосын жібердім. Демосын жіберген кезде музыка түрінде жібердім да, жай ғана демосын жіберем, Нұрке мынаның айтылғаны жоқ па дейді ғой. Қараш. Е, оны міндетті түрде айтып беру керек па? Сен өзіңше орындай берсең, сен дауысың бар, сен өнерде өзімдік орның бар, орындап жүрсің ғой. Жоқ, мен орындай алмаймын, Нұрке. Мен оның оригиналын тыңдауым керек дейді ғой. Кім болды ол? Мен айтамын да, соны сол құпия ұстай салайыншы. Құлағын алтын сырға енді көреді ғой. Ер азамат па? Иә, ер азамат. Айтасыз, сіздің айтқаныңыз керек, маған міндетті түрде. Мен соны тыңдап, дәл солай айтуым керек. Мүмкін қайдан білесіз, мен сізден күшті қылып айтатын шығармын дейді. Мен айтамын, менен күшті қылып айтқаның сен дұрыс қой енді. Ол өйткені менің өзімнің әнім ғой деп. Қазіргі таңда әндердің бәрін таратып беріп жатырмын. Бұрын соңды қалай айтсақ болады, хит болып, мынау ән деген қартаймай деген ғой. Керісінше ретроға айналады деген, адам қартая береді деген. Сол себепті мен ендігі концертіме жастардың барлығына әндерді таратып бердім. Бұрын соңды. Енді бар ғой менде бір 200-ден астам ән бар, соның ішінен таңдап алыңдар дедім. Барлығы талап алып кетті ғой енді. Жоқ, енді концерт демекші, сіздің жеке шығармашылық ән кешіңізді көп кісілер күтті да, араға қанша жыл салдыңыз? 10 жылдан асау деймін, иә. Біраз жыл араға салдыңыз, сосын Республика сарайында деп афишалар шықты. Бәріміз күттік, барамыз, құттықтаймыз деп. Аяқ асты өтетін орны неге ауысып кетті? Біреулер айтты, Нұрлан ағамыз жаңағы билеттерін өткізе алмай, үлкен залдан кіші залға ауысты деп. Негізгі себебі неде? Білмеймін, соның негізгі себебім бар ғой, иә. Соны сұрасаңыздар болады десем де мен негізі. Бірақ енді бірінен бастап 10-ына дейін жауап кетіп қапты Республика сарайын. А бізге енді 8 еді ғой. Сіздер белгілеп қойдыңыздар. Белгілеп қойған емес, біз билеттің бәрін сатып жібергенбіз ғой. Содан соң барып біз билетті қайтадан қайтаруымызға тура келді. Мен ойым болды, балуан шолақта жасаймын ба деген. Балуан шолақтың акустикасы біздің әндерге келмеді. Егер мен рэп бағытындағы бір әнші болсам, жинап алып жасай салуға болар еді. Мен көретін адамдар енді қалай айтсақ болады, біздің құрдастар, бізден үлкендер, енді аналарымыз, әкелеріміз көп қой енді. Менің қалай айтсақ болады, концертім өзі соларға бағытталған концерт қой. Сол себепті акустикаға байланысты біз студенттер сарайына өзгерттік. Студенттер сарайына рахмет көп көп. Мінекей олар жауап тастаған екен. Жаңа жылдан кейін ашамыз деп отыр екен, біз аштырдық. Содан соң барып билеттерді қайтарып бердік. Қанша билет? Ол жаққа 1,5 мың адам сияды. Біз жердегі 2400-ден астам билет сатып қойғанбыз. Оның барлығын қайтарып бердік ақшасын. Сөйтіп әйтеуір келгендер, көп адамдар енді скриншот жасап алған, келіп жәнелдегі енді ақшасын беріп қойсақ та келген қайтадан. Олар ойлап қалыпты, сол жерден билет ала саламыз деп. А ол жерде билет жоқ қой. Біз жәнелдегі сол 1,5 мың адамды қалдырдық та 2400 адамға билет сатқанбыз, қалғандарын қайтарған болатынбыз. Келген адамдардың көңілін қимай 1700 адам сыйдырдық қой, жан жағын бәрі тұрып тұрды. Сіз көңіліңізге алып қалған жоқсыз ба? Қанша еңбегіңіз бар, қаншама әншілер бар деймін да. Өткенде де сізден сұрап жатырмын, басқа күнге ауыстырайын десем, жаңағы әншілердің графигі сәйкес келмейді. Графигі сәйкес келмейді ғой. Бір қасақана жасалды деп ойламайсыз ба? Жоқ, мен мысалы бір өзім болсам бар ғой, маған айтты, Нұрке, сіз 14-ден жасайсаңыз деді. Мен айттым, мен қайтып жасаймын, мен бір өзім емесім ғой. Мысалы бір өзім болсам, мен инстаграм парақшама шығатын едім да, айта салар едім, менің концертім 14-не ауысты, сіздер келесіңіздер, бәрі мені көруге келесіздер ғой деп. Ана жерде қанша әнші бар, барлығы еңбек сіңірген қайраткер. Оның барлығы мен басқа күнге жинай алмаймын. Дәл сол күнді белгілегеннен кейін 7 ай дайындалдық біз. 7 айдан астам жарнамасы кетті. Не деген блогерлер, барлығы жарнама жасады. Енді мен концерт сол күні жасамай қойсам, енді бұдан кейін жасамай қою керек болды.
әдей жасалды деп ойламайсыз ба? Республика сарайының егерде жұмыс кестесін білетін болсақ, ол кісілермен алдын ала хабарласып, жылдың басында қаңтарда 90-ға бір датаны белгілеп қою керек. Және де ол енді өзгермейді. Ал сізге келген кезде, неге нақты сізге келген кезде ауысып кетеді бәрі? Тұзымыз жеңілді біздің. Со 7 ай дайындалған концерт осындай болды ғой.